Қарт адамдарда тәбеттің жоғалу себептері. Бұл шын мәнінде қарт адамдарда жиі кезетін шағым. Шынында да, бүгін мен тәбеттің жоғалуына шағымданған кем дегенде 3-4 қарт науқасты көрдім. Қарт адамдарда тәбеттің жоғалуы өте кең тақырып көптеген. Әртүрлі себептері бар. Мен көретін ең жиі кездесетін себеп шайнау және жұту қабілетінің болмауы. Көпшілігінде іш қату, газ, іштің кебуі, асқазан мәселелері бар, олар қышқылдыққа шағымданады. Көптеген қарт адамдар өздері тұратын сияқты, және бұл жалғыздық оларды бір нәрсе жеуге, тырысуға кедергі келтіреді, сонымен қатар бір жерден екінші жерге көшу мәселелерімен бірге. Сонымен қатар, бұл кез келген үлкен аурулардың белгісі болуы мүмкін. Оны бағалап, емдеу қажет.